Ал ағайындар, міне ауылдың азаматтарымен тал егіп жатырмыз. Кәне, сәл шығарса, сәл шығар. Сәл көтер, мынандай көтере бер де, міне, көрдің ба? Болды, давай. Су құй жер астына. Тал егіп жатырмыз. Мына жақта ағаларымыз. Ағаларымыз ямасын шұңқырын қазып жатыр. Мына жақта бір бөлігі тал егіп жатыр. Өз болашағымызды керемет қылу өз қолымызда ғой. Жайқалтып, көгалдандырып, жасылдандырып жатырмыз ауылымызды. Мына жер сап-сары болып жазда сарғайып, тап-тақыр болып жатады. Міне соның бәрін реттеп жатырмыз. Құдай қаласа бір 5-10 жылда қазіргі істеп жатқан жұмысымыздың нәтижесі көзге көрініп, өзіміздің істеген ісімізге рахаттанатын боламыз. Міне мынаны осыны кезінде істеп едік біз ауылдың тұрғындарымен деп мына жастар айтатын болады. Одан біз айтатын боламыз. Келешегіміз керемет болсын десек, қазірден бастау керек, қазірден әрекет жасау керекпіз. Сол себепті де осы ауылда тұрған әр тұрғын соның рахатын көріп, кереметін көзімен көретін болады.